Астана көзлес 5 жылдамдықпен дам келеді. Жас шахар бүгінде әлемнің ірі мегаполистермен иық тірестірер деңгейге жетті. Зәулім ғимараттар соңғы үлгіде салынған бизнес орталықтары қаланың көркін еселей түскен. Бас қаламыздың тарихы тереңде жатыр, оған куә ғимараттар әлде бар. Ескі ғимараттар естеліктерін Әсел Тұмашқызы еске түсірсін. Бас шаһардағы Мұхтар Әуезов көшесінің бойынан өткенде бір-біріне ұқсас екі бөрене үйге назар аудармау мүмкін емес. Оның бірі Сәкен Сейфуллин мұражайы. Қазақтың біртуар ұлы мұнда тұрды деп ойлап қалмаңыз. Қазақ әдебиетінің негізін салушылардың бірі мұнда жұмыс істеген. 20-шы ғасырдың басында Ақмоланың басты көшелерінің бірі болған Октябрь көшесінде орналасқан. Екі ағаш үйдің біреуі Көпес Казанцевтың әкімшілік үйі болған. Сәкен осы үйге жұмыс бабымен келіп жүрген деген ақпар бар. Ал екіншісі Сәкеннің досы дәрігер Благовещенскийдің үйі деседі. Әдейлеп медресе ашқан қыздар, ол уақытта қызы мен ұл балалар бөлек оқыған. Ар жағы әдемі үйде қыздар оқыған, бер жағы біз тұрған жерде ұл балалар оқыған. Осы үйді Сәкен Сейфуллинде сабақ берген. Медресе ол башқаны мынау жолдың ар жағында көк мешіт деген мешіт болған. Соған сәйкес мынау алыс болмау үшін әдейі медресе салған. Өз кезеңде өмір сүрген көпестер мен саудагерлердің үйі сол қалпында әлі сақтаулы. Соның бірі Украина елшілігінің ғимараты болған ескі нысан. Бұл үй сонау 1910 жылы салынған. Тарихы да қызық. Василий Кубрин есімді көпес балеринаға ғашық болыпты мыс. Қыз Ақмолаға қоныс аударған. Сөйтіп ғашығына Петербордың үйлерінен кем түспейтін баспана тұрғызса ғана тұрмысқа шығуға уәде еткен. Содан бері ғасыр өтсе де сыны кетпеген ғимарат бүгінде бас қаланың тарихи мәдени ескерткіштерінің қатарына кіреді. Акиматтың бағдарламасында 46 ескерткіш бар. Екеуі республикаға қарайды. Сол 46 ескерткіштің ішінде мынандай архитектура жанындай болады, тарих жанында, тарих жанындай болады. И мынау монументальное искусство дейді ғой, объекттер, сол памятниктер сол кіреді. Жастар микрорайонында қараөткел дейтін зират бар. Ол да кіреді, осы біздің қаламыздың ескерткіштеріне тізіміне кіреді. Алаш елінің орталығына айналған Астананың негізі 19-шы ғасырда қаланған. Елорданың архитектурасы өткен ғасырдан сыр шертеді. Мамандар бұл ғимараттардың туристер үшін қызықты екенін жасырмады. Сондықтан тарихи нысандарды болашақ ұрпаққа жеткізу парызымыз дейді. Әсел Тұмашқызы, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астана.